сәлеметсіздер ме? Менің аты жөнім Сұлтанмұрат Ұлтуар. Серікжан Біләшқа араша сұраймын. Серікжан Біләшта не кінә бар? Осы Қазақстан мен Қытай мемлекет арасындағы екіге бөлінген, жылаған, сықтаған бала шағаның көз жасын сүрткен, бауырынан айырылған, жолдасынан айырылған баласы жақта, анасы бұяқтан қағандардың басын қосқанан басқа не кінәсі бар? Бүгісі де сондай жылаған сықтағандардың басын қосып, аш қағанына тамақ тауып беріп, сусыз қағанына су беріп, өкіметтен ең болмаса басқа бір халықтан алған бір тиын ақшасы жоқ, өз жаншығынан ақша шығарып, талайды жетімдер, тірі жетім қағандардың маңдайынан сипап, аш қалғандарына тамақ апарып бергенен басқа не кінәсі бар? Құлағымыз, көзіміз көрмесе де құлағымыз естіп отыр. Сондайларды жылаған, сықтаған осы Қазақстандағылардың, солардың жағдайын жасаған адамнан жасағаннан басқа кінәсі жоқ. Мынау жастардың, оянбай ұйықтап жатқан жастардың көзін ашып, сол бір мемлекеттерге, анаяқ, мынаяқтарға, ішкі істер ісі, сыртқы істер министріне айтарым. Соғысында кінә жоқ деп өз басым солай ойлаймын. Сондықтан осы Қазақстандағы еліне, жұртына аман есен босатуларыңызды үміт етемін. Бәріміздің тілегіміз сол.